Тәуелсіздік сарайында дін көшбасшыларының съезі жалғасып жатыр. Секциялық отырыстардың бірінде әйелдердің әлеуметтік мәртебесін қолдау мәселесі қаралып жатыр. ЮНИСЕФтің ізгі ниет елшісі гендерлік теңдікті қазірден бастап қолға алмаса, онда тағы 132 жыл керек деген ұсыныс айтты. Бұл жөнінде жиынның бас қасында жүрген әріптесім Назерке Әбдірахманқызынан сұрап білсек, қайырлы күн Назерке, басқосуда қандай көкейкесті ұсыныстар айтылды? Я жанар қайырлы күн құрметті көрермендер, діни қауымдастық өкілдері тек айтып қана қоймай, қордаланған түйткілдерді шешу жолдарында ұсынуда. Мәселен, ЮНИСЕФтің ізгі ниет елшісі Динара Садуақасова өз баяндамасында гендерлік теңдік мәселесін көтерді. Қазір көптеген мемлекеттер әйелдердің экономикадағы үлесін арттыруға басымдық беріп отыр. Біріккен ұлттар ұйымының дерегіне сүйенсек, ақпараттық коммуникациялар, технологиялар қазір 144 дамушы мемлекеттерде әйелдерге қол жетімді. Нәтижесінде әлемнің жалпы ішкі өнімі 8 триллион ақш долларына дейін арта түседі деген болжам бар. Ал Қазақстанға келетін болсақ, еліміз қазір әйелдердің экономикаға араласу көрсеткіші бойынша 29-шы орында тұр. Дегенмен әйелдерге қол көтеріп, зорлық-зомбылық көрсету мәселесі қазір қиылмай тұр. Бастысы мұнда айтылған мәселелер жерде қалмайды. Ұтымды ойлар жинақталып, қорытынды декларация қабылданатын болады. Бұл жөнде толығырақ Қызылорда облысының имамы Болатбек Әбуов мырзадан сұрап көрсек. Болатбек мырза, қазір көптеген мәселелер көтеріліп жатыр, иә, осы қорытынды декларацияда көбіне қандай көкейтесті сауалдар қамтылады? Саламатсыздар ма? Бисмиллахиррахманиррахим. Мынау неше күнге созылған съездің қорытындысы міне бүгін қабылданып жатыр декларация. Сол ішіндегі ең маңызды мәселелерінің бірі ол жалпы осы дін өкілдері, жалпы әлемдік діндердің барлығының мынау қазіргі таңдағы өте қиын мәселе болып тұрған экстремизм, терроризм мәселелеріне қарсы екендігі және жалпы біздің ислам дінінде де дінде зорлық жоқ деп насихаттайды оның ішінде. Және сонымен қатар мынау әлемдегі болып жатқан қан төгістер, ешбір дінде ол қан төгісті адамның бейкүнә қанын мойнына жүктеу, оны өлтіруге қарсы екендігін айтып жатыр. Оның ішінде біздің ислам дінінде бір адамды өлтірген бүкіл адамзатты өлтіргенмен тең деп насихаттап, сонда міне бүгінгі декларацияның ішінде осы жалпы әлемдегі болып жатырған қан төгіске қарсы екендігін көрсетіп жатыр. Сонымен қатар қазіргі таңдағы ең мәселелердің бірі ол әйелдердің міне зорлық зомбылыққа ұшырауы және соған діндердің қарсы тұруы, әйел адамды сыйлауы барлық дінде. Оның ішінде біздің ислам дінінде әйелдің рөлін қоғамдағы және отбасындағы оның мәртебесі жоғары екендігін айтылады. Өйткені біздің дінімізде де мынау ердің ең жақсы ер өзінің әйеліне әдемі қараған, жылы сөйлеген ер дейді. Сонымен қатар жәннаттың өзінің ананың аяғының астында деп әйелдердің мәртебесін көтереді. Сондықтан да міне осы неше күнгі мынау әлемдік діндер лидерлерінің жиналғандағысы осы нағыз қазіргі таңдағы әлемдегі болып жатқан мынау құбылыстар, дұрыс емес құбылыстар болып жатыр, мынау қан төгіліп басқа да нәрселер, соларға міне бірігіп қарсы тұрамыз деген идеяны міне ортаға салып, соны талқылап міне және қорытынды декларация ретінде қабылдап жатыр. Рахмет, сіздеріңізге сәттілік, аман болыңыз. Қазір бірер минуттан кейін съездің жабылу рәсімі өтеді. Салтанатты шараға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев пен Рим папасы қатысады деп күтілуде. Шараны Хабар 24 арнасы тікелей эфирде беретін болады. Көзқарақты көрермен сағат 15:00-де бастық ақпараттық арнаны қарауды ұмытпаңыздар. Жанар? Назерке, ақпаратыңызға рахмет. Біз жаңалықтарымызды жалғастырайық.